Қарағанды ферроқорытпа зауытында болған апат бойынша комиссия алдағы 10 күнде тексеріс нәтижесін хабарлайтынын жеткізді. Еске салайық, өткен сенбі күні пештен жалын атқылап, жанында тұрған 8 жұмыскер күйіп қалған. Барлығына тиісті көмек көрсетілгенімен 1993 жылы туған ер адам ауруханада көз жұмды. Қазір жергілікті мамандар мен Астанадан және Ресейден келген дәрігерлер науқастардың өмірі үшін күресуде. Бірақ жағдайлары әлі де тым ауыр. Жалпы жағдайы ауыр, бірақ бар емшалары істелініп жатыр. Бүгін сағат 9-да ғылыми институт, травматология ортопед ғылыми институтпен зум арқылы конференция болған. Барлық ем шаралары толық өткізіліп жатыр.